Les gens les plus attentifs l'ont remarqué depuis longtemps. Un rire bête équivaut à l'ivresse. Qui dit ivresse dit inconduite. Parler à une âme grisée vous donne mal à la tête. Qui s'abandonne à un rire creux perd toute conscience morale, se détourne de ses occupations, commet des fautes impardonnables et s'expose à un châtiment, ici-bas ou dans l'au-delà. Quiconque est enclin à la réflexion est toujours dans le songe et la concentration, que ce soit devant le siècle ou devant l'éternel. Être concentré dans ses actes et ses pensées, cela n'a pas de prix. Est-ce à dire pour autant que nous devons continuellement verser dans la morosité? Que nenni. Mais que ton insouciance éveille ton inquiétude et prends des mesures, trouve le moyen de réduire l'absurdité de tes actes. Toute action appropriée est un remède à la tristesse qu'il faut combattre non par un rire creux, mais par une activité utile. Si l'on se réfugie dans la tristesse et que l'on ne trouve pas le moyen d'en sortir, l'on en devient prisonnier. C'est une forme de parjure. Retiens bien une chose. Si tu ris de la bêtise d'autrui, ris sans t'en réjouir, mais avec colère. Le rire de colère aussi est une forme de tristesse. On ne peut guère s'y habituer, mais si tu vois un juste récompensé de ses bonnes actions, ris en méditant son exemple. Un rire raisonné n'enivre point et s'arrête à temps. Il existe plusieurs formes de rire, y compris certaines dont on ne se vante pas. En particulier, il est navrant qui ne vient ni du cœur ni de l'âme et qui surfait, n'est-ce pas, que pour faire joli. L'on est dans les pleurs et l'on meurt dans le chagrin. Et l'on passe entre les deux sans connaître le vrai bonheur de la vie. En épiant les autres, en se vantant les uns devant les autres, ainsi s'écoule la vie précieuse dans la vacuité et l'absurdité. Or, quand elle tarit, l'on comprend qu'on ne peut la prolonger d'un seul jour, fût-ce au prix de tous les trésors du monde. Vivre par la ruse, au crochet des autres, est le lot des chiens médiocres. Crois d'abord en Dieu et confiance en tes forces. Grâce au labeur, même la terre la plus stérile sera fécondée. Менің атым Аружан, мен 12 жастамын. 9-шы сыныпта оқимын. Менің атым Асанали, мен 11 жастамын. Мен 7-ші сыныпта оқимын. Әрбір байқағанымдан білсе керек, күлкі өзі бір масық екенін. Әрбір мас кісіден ғафил көп өтетіғанын да, әрбір масын сөйлеген кезінде бас ортатығанын. Бұлай болғанда күлкіге салған кісі не шаруадан, не ақылдан, не ұят келелік істен құр, ғафил өткізіп отырса керек. Осылай ғафилді көп өткізіп, елмеген кісінің не дүние шаруасына, не әкеле шаруасына басы бір ауырмай қалмаса керек. Әрбір ойын қайғы ойлағыш кісі не дүние шаруасына, не әкеле шаруасына өзгеден жинақырақ болса керек. Әрбір жиналықтың түбі кеніш болса керек. Енді олай уайым қайғы менен жүре аламыз ба? Уайым қайғыға жан шыдай ма екен? Үнемі күлмей жүре аламыз ба? Үнемі күлмеуге жан шыдай ма екен? Жоқ. Мен үнемі уайым қайғы менен бұл демеймін. Уайым қайсыздығына, уайым қайғы қылдағы, сол уайым қайсыздықтан қылдағы орынды харакет табу керек, һәм қылу керек. Әрбір орынның харакет өзі де уайым қайғыны азайтады. Әрбір орынсыз көкөмейе азайтпа қайғыны орынның харакетпен азайт. Шаресін таба алмай, уайым қайғының ішіне кіріп алса, қамалып қалмақ. Ол өзі де бір аңтырғандан және әрбір жаман кісінің қылына көстен, уайым рахатını көрме. Ыза болған күл, ызалы күлкі өзі де қайғы. Онда күлкіге үнемі өзі салынбасын. Әрбір жақсы кісінің қылына күлсен, оған да рахатını көрме. Оған жақсылықты жақсылығынан тартқандығын ғибрат көріп қой. Әрбір ғибрат алмақтың өзі де мастыққа жібермей, оқымен тоқтатады.
көп күлкінің бәрін мақтағаның жоқ. Оның ішіне бір күлкі бара. Құда жаратқан оның мен ішіне көп күлкімен келмейді. Қолдан жасап, сырты менен бет аузын түзеп, байба күлкінің әнін сәлеп, демшік үшін келетін бойма күлкі. Адам баласы жылатуады, кейіп өледі. Екі ортада бол ден қадай екенін білмей, бірін-бірін аңдап, біріне бір мақтанып, есір өмірді ескері сөз басқа жараңсыз қылықпен құретіп өткізеді де, ауысқан күнінде бір күндік өмірді бар мағынасында болуға таба алмайды. Құлық сама көз үзіп тіленіп, адам сама өнерсін ісі. Әуел қадаға сүйініп, екінші өз қайратан сүйініп, еңбегінің сау, еңбек қылса қара жерді береді, құрт тастамайды.